Бүгін 15 қаңтар, обедке бізге пельмени қатырып қойғам и мынандай свекольный, қызылшадан жасалған салат. Ал бізге ас болсын. Бүгін 16-сы, мына жерде салат: кукуруза, капуста, крабы майонезбен. Және де түсте түсірем деп ұмытып кетіппін, крылышки және голень, духовкада піскен картошка и пиязы бар. Ал ас болсын бізге, енді кешке түсіріп жатырмын. Бүгін 17 қаңтар, кешкі асқа бізде рисовый суп, мынау кешеден қалған тауықтың еті, салат мінекей бітіп жатыр. Бүгін 18 қаңтар, кешкі асқа вареники ірімшікпен, творогпен и салат. Мына жерде шикі қызылша, капуста және сәбіз майға араластырылған. Бізге ас болсын. Бүгін 19 қаңтар, кешкі асқа осындай лапша с подливом и және кешегі салат: қызылша, капуста и сәбіз. Ал бізге ас болсын. Бүгін 21 қаңтар, түскі асқа орама сәбізбен и мынандай салат винегрет. Бізге ас болсын. Бүгін 22 қаңтар, кешкі асқа мампар и мына салат винегрет. Ал бізге ас болсын.